Ливандағы Пейджер жарылыстарынан қаза тапқандар саны 37 адамға жетті, ал жараланғандар қатары 2931. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. Пейджер жарылыстары екі рет, алғашқысы 17-ші, екіншісі 18-ші қыркүйекте болған. Күдіктілер пейджерлерге электронда хат жіберу арқылы іске қосқан. Ливан, Сирия секілді елдер жарылыстарды Израиль үкіметі ұйымдастырды деп айыптап отыр. Ливан мен Израильдің арасы былтыр 8-ші қазаннан бері қатты ушыққан. Бұл кезде араб елінде бекінген Хезболла ұйымы Газадағы Хамасқа қолдау көрсету мақсатында Израиль аумағын атқылаған болатын. Ал соңғы мәліметке қарағанда Израиль әскері даулы Голан жотасы аймағында жаңа танктер мен зеңбіректер орналастырған, өйткені Ливан мен шекарадағы жағдай ушықпаса тыныштылар емес. Осының алдында Хезболла жетекшісі Израиль аумағын зымыранмен күнде атқылайтынын жеткізген болатын. Өткен аптада Израиль басшылары Хезболла ұйымына қарсы ауқымды әскери операция өткізді.